Енді келесі сапарды таңдау оңай әрі ыңғайлы. Графикалық көрініс аптаның күндерімен көрсетілген. Ол сізге тиімді ұсыныстарды қадағалауға көмектеседі. Рейсті таңдау кезінде оның тікелей немесе тоғысу рейсі екенін бірден көре аласыз, ал курсорды бағыттау кезінде тоғысу рейсі туралы қосымша ақпарат аласыз. Үнемді және икемді тарифтерінің айырмашылығын оңай салыстыруға болады, ал тарифтік пакетті таңдау кезінде оған қосылатын және қосылмайтын қызметтер көрсетіледі. Бұл сізге түсінікті болып, оңай таңдау жасау үшін көрсетілген. Барлық қосымша қызметтер бір бетте ыңғайлы орналасқан, ал жолжүкті таңдау салмақты реттеу мүмкіндігімен қолжетімді интерфейстің арқасында одан да оңай. Комфорт топтамасын таңдағандықтан, ұшақтағы орынды таңдау кезінде қай орындар тегін екенін, ал қай орын үшін қосымша ақы төлеу керектігін көрінеді. Енді әрбір орын түрінің құнын бағалау әлде қайда жеңілдеді. Және ең соңғысы, сіз төлем жасамас бұрын соңғы бетте төлем туралы толық ақпаратты біле аласыз. Саяхатқа иә деп айт.